Kim like basadı, Kuday Tağala o like basqan sawsağına qut bereke bersin. Endi like basmagandar tiştin aytpay koyam, özlerin bilindir. Assalamu alaykum qalın elim qazağım. Premier-ministerdin buyruğumen Qazaqstanda reseylik propagandistik Царград telearnası buğatталды. Ağordanın xabarlawınşa bunday şişim Tokayevti qatty aşulandırdı. Ақпарат және әлеуметтік даму министрлігінің сайтындағы мәліметке қарағанда, арна экстремизмді насихаттағандықтан бұғатталған. Бұған дейін Царградқа 4 нұсқау берген оның соңғысы, қазақ ұлтшылдары жеңіс күні қарсаңында орыс әйелдеріне үрей туғызды деген мақалаға қатысты. Халқым, сіз бұл жағдайда кімді қолдайсыз? Смайлов орыстардың каналдарын бұғаттағаны дұрыс болды ма? Егер орыстың телевизор арналары мүлдем Қазақстанда жабылуы керек десеңіздер, лайк басыңыздар. Олар адамды орыс құл қылады. Tokayev nige Rossiyaga sonşama kötün satıp jüredi eken? Komentariyge oyıñızdı jazıñız. Hazır arna saytı bükül el boyunşa buğatталğan. Царград özün birinşi reseylik konservativti arna retinde körsetedi. Onıñ negizin qalaushı, pravoslavtıq oligarh Konstantin Malafeyev, Donbastağı jauñgerlik quramalardı qarjılandırğan üşin xalqaralıq izdeude, sonmen qatar EU men AQŞ'tıñ sanksiyalıq tiziminde. Қарағанды облысы Шахтинск қаласындағы Қазақстан шахтасында 17-ші тамызда болған өрттен 10-ға шахтер қаза тауып, жер астында қалған 4-еуі адам әлі іздестіріліп жатыр. Бұған себеп, үндіс бастықтар шахтаны терең қылу үшін динамит жарған, ал жұмысшыларды шығармапты. Қарағанды әкімі хабарлауынша, бір жұмысшының мәйітін кешкі сағат 5:30-да тапқан, қазір олардың аты-жөні анықталып жатыр. Алайда қарапайым жұмысшылардың өздері 10 бауырларының күйіп кеткен денесі шығардық деп жатыр. Ал 4 шахтер әлі табылған жоқ. Не бәле бұл? Әкімдік басында екі шахтердің қаза болғанын хабарлаған еді. Кейін бір адамның сүйегі табылғанын айтты, енді ешкім өлмеді деп жүр. Яғни билік әдеттегідей жүнгөт үндіс металдың көтін жауып, өз халқын алдап жатыр. Атанан әлет сатқын есуастар екенсіңдер. Халқым, Джакишев айтқандай, металдың бүкіл көмір шахталарын мемлекетке қайтару керек десеңіз, лайк басыңыз. Ол ешақ қазаққа жаны ашымайды. Халқым, егер көмір шахталары қазаққа қайтса, оларды кім басқаруы керек? Кезінде атом саласын көтерген Джакишев лайықты тұлға ма? Комментарийге жазыңыз. Облыс басшылығы жағдайды шахта астында түк көрінбейді. Ал екі құтқарушы топ жер үстіндегілерге мәйіт тапқанын хабарлаған. Жер үстіндегі топ екі адам деп есептеген, бірақ екі топтың хабарлағаны бір адам болып шықты деп түсіндірді. Таңертең апат болған кезде жер астында 227 шахтер болған. Олардың ішінде 222 шахтер жер бетіне шығарылды. Өрт әлі толық өшірілмегені хабарланды. Дәрігерлердің сөзінше 8 адам ауруханаға жатқызылған. Қазір 2 шахтер жансақтау бөлімінде жатыр. 2 адам Махажанов клиникасына жеткізілді. Алдын ала тексеріс бойынша олардың шахта газынан қатты уланғаны анықталып, улы гипоксикалық энцефалопатия, улану бронхиті диагнозы қойылды. Жансақтау бөлімінде жатыр деді Қарағанды облысының штаттан тыс бас токсикологы Сәуле Смағұлова. Қарағанды облысының әкімдігі құтқару жұмыстары әлі жалғасып жатқанын хабарлаған. Ал шахтаның иесі ArcelorMittal Теміртау компаниясы Таукен бөлімі атқарушы директорының орынбасары Сергей Оғай іздеу жұмыстарымен 5 бөлімше айналысып жатыр. Шахтаның ішін түтін басып кеткендіктен іздеу жұмыстары қиынға соғып тұр деген. 17-ші тамыз таңғы сағат 10-да ресми дерек бойынша шахтадағы конвейер лентасында өрт болған. Осыдан соң жер астындағы шахтерлерді шығара бастаған, бірақ шахтаның астын түтін басып, жағдай қиындап кетті. Өрттің неден шыққаны әзірге белгісіз. Қазір тау және құрылыс жұмыстарын жүргізу кезінде қауіпсіздік ережесін бұзу бабы бойынша тергеу басталғаны, оқиға орнында Қарағанды облысы полиция департаментінің басшысы жүргені хабарланды. Қазақстан шахтасы Қарағанды облысы Шахтинск қаласындағы ArcelorMittal Теміртау компаниясына тиесілі 8 шахтаның бірі. Онда көмір өндіріледі. Бұл 1957 жылы қазылған, 1969 жылы пайдалануға берілген елдегі ең ескі шахталардың бірі. 2022 жылы 3 қарашада Шахтинскідегі Амт компаниясының Ленин атындағы шахтасында метанның салдарынан жарылыс болып, 5 адам қаза тапқан, 4 адам уланған. Бұл оқиға бойынша тергеу әлі аяқталған жоқ. Зардап шеккен шахтерлердің жақындана қауіпсіздікке жауаптылар жазадан құтылып кете ме деп қауіптенеді. Олардың алаңдауына негіз бар. Себебі 2021 жылы Абайдағы Амт шахтасындағы жарылысқа байланысты қозғалған іс тоқталған еді. Абайдағы жарылыста адам шығыны болса да, ешкім жауапқа тартылған жоқ. 2021 жылы Қазақстан төтенше жағдай министрлігінің мамандары ArcelorMittal Теміртау компаниясының өндірістік нысандарында қауіпсіздік ережелері сақталмайтынын бірнеше рет анықтап, шара қолданған. Алайда соттар нысанның жұмысын тоқтату туралы өтініштерді орындамай, тек айыппұлмен шектелген. Лакшми Миттал қазақ қоғамы үшін жұмбақ тұлға.
Бізге белгілісі оның Қазақстандағы 8 миллиардердің бірі екені, Қарағанды көмірін бауырына басқандығы. Тегі үнділік, қазір ағылшын азаматы. Қазақстанға келгелі тура 10 жылдан асты. Яғни, экономика туралап, нарықтың екі өкпеден қысып тұрған қысымшылық кезінде келген. Бәлкім сондықтан болар Қарағанды көмірі оған су тегін тиді десе де болғандай. Алайда Лакшми Миттал келгелі Қарағанды шахталары жарылыстан көз ашпай отыр. Лакшми Миттал'ды дегеніне көндіре алмай отырған үкіметтің әлсіздігін немен түсіндіру керек? Меніңше, шетел инвесторларына қолданып отырған тым жұмсақ саясатпен түсіндірген жөн шығар. Өйткені, инвесторлар туралы заңда шетелдік алпауытқа жергілікті жұмысшылардың құқығын аяқасты етпеу, еңбек ақысын жемеу және шетелдік жұмысшылармен тең дәрежеде төлеу, олардың әлеуметтік жағдайын жақсарту, еңбек қауіпсіздігін бекемдеу туралы шарттар жоқтың қасы. Заңның әлсіздігін пайдаланған шетелдік инвесторлар қойны қонышы толған байлығымызды еселеп тонап жатса да, жон арқасын көрсетіп, ірілік танытады. Өзге түгілі олардың алдында үкімет әлсіз. Қалай дегенмен де, бұл ереуілді кейбір ақпарат құралдары экономикалық революцияның басы деп атап жіберді. Әлемдегі революциялардың тарихына көз жіберсеңіз, қай-қайда да әлеуметтік фактор басты рөл атқарып келген. Қарағанды кеншілері көзін тырнап ашып, таңның атысы, күннің батысы демей, жанын шүберекке түйіп, еңбектің ауыр азабын татып жүріп, 200 долларға әзер қол жеткізсе, ауырдың асты, жеңілдің үстімен 365 мың долларды айына асайтындардың мәлім болуы да, олардың жарасына тұз себе түскен сыңайлы. Еліміздегі осы бір әлеуметтік теңсіздіктің соңы лаңға айналмасына кем кепіл. Сондықтан да кеншілердің алдына түсіп, олардың ереуілдетуіне жол беріп, кінәні шетелдік инвесторға аудара салуға дайын тұрған Қарағандының атқарушы билігін түсінуге болатын сынды. Олар мәселенің ушықпауына мүдделі. Осыдан 2 жыл бұрын 21 кенші мерт болғанда, бұны ең ауыр қасіретке бағалаған еді. Елбасы дәл сол кезде Митталды кеншілердің айлығын 20-ға көтеруге көндірген. Қазір 12 мыңға жуық кенші жер астында жұмыс істейді. Былтырғы жылдың өзінде олардың 300-ге жуығы әртүрлі жарақат алса, биыл аталған жарылысқа дейінде 5 кенші қаза болған. Associated агенттігіне сұхбат берген кеншілердің бәрі мұндағы құрал жабдықтардың 20 жыл бойы жаңартылмағандығын айтқан. Лакшми Митталдың бүгінде жеке капиталы 30 миллиард долларды құрайды екен. Бұның қаншасы Қарағанды көмірінің арқасында еселенгенін ешкім тап басып айтып бере алмайды. Алайда Миттал жергілікті жұмысшылардың әлеуметтік жағдайын жақсартуға, олардың заңды талабын орындауға құлықсыз. Митталдың аты әлемге банкротқа ұшыраған кәсіпорын, өндіріс орындарын сатып алып, оның жұмысын жандандырып жіберетіндігімен шыққан екен. Бірақ ол жүрген жерде үнемі әлеуметтік мәселелер ушығып кететін болған. Мәселен, Польша өнеркәсібінде де дәл біздегідей мәселелер орын алып отыр. Сондай-ақ Миттал ықпалды саясаткерлерді де тақырға отырғызып кетеді екен. Мәселен, Англиядағы лейбористер партиясын оның жетекшісі Тони Блэрді 125 мың фунт шығынға ұшыратқан деген қауесетте бар. Лакшми Митталды қайғылы оқиғадан кейін теледидардан бір екі көрсетті де. Алайда бізге оның түр тұлғасы апатқа ешқандай қынжылыс білдіріп тұрмағандай әсер қалдырды. Жарылыс салдарын анықтау үшін құрылған үкіметтік комиссияда өз жұмысын қорытындылады. Комиссия төрағасы, төтенше жағдайлар министрі Шалбай Құлмахановтың айтуынша, жарылысқа кеншілердің өздері кінәлі. Сөйтіп, 23 адамның тізімін берген.